Солтүстік Қазақстандағы айқұс жұмыртқалары Тәжікстанға экспортталады. Облыстың үздік тауарын өз елімізбен қатар ресейліктерде тұтынып отыр. Мемлекеттік бағдарламаның көмегімен биыл құс фабрикасында 2 кешен салынып, өнім көлемі артты. Саны сапасына сай, өйткені тауықтар құнарлы азықпен қоректенеді. Айдарбек Айтмұхамедұлы әңгімелейді. Наши яйца как домашние. Шкарлупа очень прочная, желток оранжевый. Андрей Чеснаков құстардың қорегіне ерекше назар аударады. Мұндағы тауықтар анау-мынауды жемейді. Оларға 28 қоспалы азық-түлік таратылады, сондықтан жұмыртқалар да құнарлы келеді. Некоторые фабрики используют. Кейбір фабрикалар жасанды бояулар қолданады, бірақ тұтынушыны алдай алмайсыз. Дәмі бірден байқалады. Біз азыққа каротиноид қосамыз, сондықтан да жұмыртқа сапалы әрі сұраныста болады. Құс фабрикасы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша тың қондырғылар сатып алып, өндіріс көлемін 30%-ға арттырды. Бүгінде мұнда күніне 300 мың жұмыртқа шығарылады. Өнім өзімізде де, өзге елдерде де өтімді. Ресейдің қалаларына қазір экспорт жасап жатырмыз. Москва қаласына, Тамбов, Перім қаласына. Және де қазір Таджикистанға экспорт жасап жатырмыз. Жоспар бойынша ендігі жыл жоспарында 109 миллион жұмыртқа алуға жоспар қойып отырмыз. Құс фабрикасында 110 адам еңбек етеді. Ұжым 2020 жылға дейін 12 айда 160 миллион жұмыртқа жинауды жоспарлап отыр. Өңірде үздік атанған олар енді алтын сапа байқауында бақ сынамақ. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев және Дмитрий Рура, 24 KZ.